Табиғаттың тамаша тартуының бірі Сыр өңіріндегі Қамбаш көлі. Бүгінде осы мөлдір әрі шипалы айдынға еліміздің әр аймағынан саяхаттап келушілердің қарасы көбейген. Туристерге қолайлы жағдай жасау мақсатында көл жағасынан биыл ерекше сәулетті қонақ үй құрылысы басталды. Тынығып бой сергітуге арналған кешен күзге таяу пайдалануға берілмек. Сусыған құмның ортасындағы көрікті көлді көруге асығатындар аз емес. Әр жаз сайын Қамбаш жағалауларында мыңдаған жан мәнді демалыс өткізуге ниетті. Қиыршық құмына қыздырынып шипалы суына шомылып кетушілер еліміздің әр аймағынан ағылуда. Батыс Қытай, Батыс Еуропа апта дәлізімен сапар шеккендер де көл жағасында салқындауды үрдіске айналдырған. Біз Қарағандыдан келіп отырмыз, қыдырып Қызылорда облысына. Осы Қамбаш бізге ұнап жатыр, бірінші рет келгеніміз, осы алғашқы рет. Осы жерді мысалы ыстық көлде көтерсе, біз соны жаңа келе жатқанда ойлап, соны әңгіме етіп келе жатқанбыз. Қамбаш көлінің жаңа суы тұзды дейді, сосын жаңа адамның денсаулығына пайдалы дейді. И бір жағынан тағы аяқта туризмді жақсы тағы дамытса, шетелге таныстырса, көптеген жерлерден ол кезде уже халық көп жиналады. Әзірге көгайдынның жағасында қазғатар тігілген киіз үйлер тынығушыларға қызмет көрсетуде. Дегенмен көп ұзамай осы маңда бой көтеріп жатырған алып пансионат іске қосылады. Құрылысы өткен жылдың шілде айында басталған 100 орындық демалыс орны күзде қонақтарға есігін айқара ашады. Жалпы құрылыс алаңы 5668 шаршы метрді алып жатыр, ал жалпы әзірленесімен 13 гектар. Оздоровительный комплекс деп жатады ғой, спорт кешеніндегі. Бұл комплекстің барлық жағынан қарастырған бассейн, тренажер, жәндегі велодорожка, түгел стадиондар, футбол алаңдары барлық жағы қамтамасыз етілген. Бұл нысан әйгілі Жібек жолының бойымен арлы-берлі жол тартқан жолаушылар аялдайтын орын боларына сенімді мамандар. Сондай-ақ аймақта экотуризмнің дамуына ықпал етпек. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы.